Дмитрий Хворостовский атындағы халықаралық фестивальдегі Астана опера театрының гастрольдік сапары жалғасын таппақ. Олы опера орындаушының туған жері Сібір Астанасы Красноярск қазақстандық артистерді жылы қабылдап, симфониялық концерттің өнеріне жоғары бағаларын берді. Гастрольдік бағдарламада бұдан бөлек екі опера кеші бар. Репертуар таңдауы да айқын. Қалың қауым назарына орыс опера классикасының жауһары Хворостовскийдің өзі де шырқаған Евгений Онегин туындысы ұсынылмақ. Астана опера шығармашылық тобы киелі сахнада өнер көрсетпек. Себебі дәл осы Красноярск опера және балет театрында сонау 1985 жылы атақты опера орындаушысы жұмысқа қабылданып, ал бір жылдан кейін Дон Карлос, Қарғаның мәткесі, Сайқымазақтар сынды әйгілі операларды жеке орындай бастаған. Дегенмен Хворостовский әсіресе Онегин рөлін ерекше ұнады. Евгений Онегин операсы орыстың ұлы дарындылары Чайковский мен Пушкиннің классикалық синтезін айналған туынды. Астана опера театр артистерінің орында Онда шығарма жаңаша сипатқа ие болды. Қойылымның режиссері италиялық маэстро Давида Ливерморе бас кейіпкер Татьянаның образын тереңірек зерттеп, оны жаңа қырынан ашты. Ал сахнаның сәнін келтірген декорациялар сол кезеңнің көрінісін бейнелейді. Весь спектакль подается как некая реминисценция, как воспоминание. Спектакль бастан аяқ қартайған Татьяна Ларинаның тарапынан айтылатын еміс-еміс есте қалған естеліктерден құралған. Яғни жасы келген Татьяна Евгений Онегинмен болған баянсыз махаббатын еске алады. Міне сондай сәттерде менің ойымша адамның ішкі дүниесіндегі жан айқайын тыңдауға болады. Есть какое-то, мне кажется, обостряется под какой-то такой прямо в какой-то степени даже и крик души. Естеліктерден құралған спектакль барысында көрермен Астана опера театры солистерінің керемет вокалдық мүмкіндіктерін тамашалайды. Қалалық Ақсүйек Онегиннің рөлін елордалық өнер ордасының баритондары Талғат Мұсабаев пен Сүндет Байғожин сомдайды. Олардың әріптестері театр тенорлары Жан Тапин мен Медет Шотабаев романтик әрі ақпейілді Ленскийдің партиясын орындады. Ал оның ғашығы Ольганың кейіпкері меццо-сопрано Татьяна Виницкая мен Дина Хамзинаға бұйырыпты. Қиял жетегінде жүретін Татьянаның партиясын қос спектакльде орындау вокалдық тұрғыда күрделі өнер. Десе де Астана опера театрының үздік сопраносы Айгүл Ниязова бұл міндетті мінсіз, асқан шеберлікпен орындап, кейіпкердің эмоциясын көрерменге жақсы жеткізе білді. Әншінің репертуарында Татьянаның партиясы ерекше орынға ие. Это одна из первых таких больших ролей, как бы. Бұл менің шығармашылық жолымның бастапқы кезеңіндегі алғашқы үлкен рөлдерімнің бірі. Оны орындап жүргеніме біраз жыл болды. Менің операдағы сүйікті партиям. Әйел ретінде және кәсіби маман ретінде де өсіп жатқандықтан туындының да мен үшін құндылығы артып келеді. Меня как артистки и вообще как человека, как женщины, эта партия тоже вместе со мной взрослеет. Сондықтан да әрбір қойылым кезінде мен бұл операмен қайта танысқандай болып, оны жаңа қырынан оқып шығамын. Мағынасына тереңірек үңілемін. Бұл рөл жан жақты. И все глубже, интереснее. Это роль достаточно очень многогранная. Айгүл Ниязова сынды Талғат Мұсабаев та Онегиннің партиясын ерекше бағалайды. Артистің бағына бұйырған рөлді орындап жүргеніне биыл 20 жыл. Талғат Красноярск қауымымен жақсы таныс. 2016 жылы ол дәл осы сахнада Галина Вишневскаяның құрметіне арналған фестивальде өнер көрсеткен. Солист ол кезде де осы Онегиннің рөлін сомдады. Все-таки мы все, я как заметил, все люди ошибаются, и они делают какие-то свои ошибки и делают выводы. Кез келген адам қателік жасайды. Менің байқағаным, біз содан қорытынды шығарамыз. Сондықтан да мен орындайтын Онегиннің рөлін түбегейлі, жағымсыз деуге келмейді. Ол өз қателіктерінің кесірінен қиындықта күн кешеді. Мұндағы маңызды міндеттің бірі артист ретінде көрерменге кейіпкердің жан дүниесіндегі эмоциясын жеткізу керек. Мен үшін Онегин қызықты образдардың бірі. Маған тіпті кейбіреулер сенің мінезің сол кейіпкерге ұқсайды деп айтқан сәттер болды. Сондықтан да бұл партияны орындау мен үшін аса қиын емес. Я сам в жизни такой же похож по характеру на него, поэтому я говорю, может, для меня поэтому мне как-то легче и проще исполнять эту партию. Как бы. Прелестно здесь. Люблю я и полюбил этот город Красноярск. Красноярскідегі гастрольдік сапардың Сүндет Байғожин үшін өзіндік орны бар. Олы Абай, Фигара, Жорж Жермон партияларымен қатар енді артистің репертуары Онегинмен толықты.
орыс операсының классикасын Ресей жерінде орындау үлкен жауапкершілікті жүктейді. Дегенмен шынайы өнер ыстық ықыластың кепілі. Это огромное событие для меня, как для артиста. Я очень счастлив, безмерно благодарен. Бұл мен үшін айтулы шара. Мен бізді қарсы алып, жылы қабақ танытқан тарапқа шексіз алғысымды білдіремін. Красноярск қазақстандық артистерді керемет күтіп алды. Біз бұл кеште өте жақсы көңіл-күйге бөлендік. Бұл фестиваль мен үшін әлі де өз жалғасын табады деген ойдамын. Тағы бір айтарым, өнер түрлі халықтардың басын қосатын дүние. Объединяет народы. Евгений Онегин операсындағы музыканың рөлі айрықша. Чайковскийдің әуезді сазын бас дирижер Алан Бөрібаевтың жетекшілігімен театрдың симфониялық оркестр орындады. Музыкадан оқиғаның терең мағынасын, бас кейіпкерлердің іште бүгіп қалған ойларын ұғынуға болады. Можно сказать, что валторна играет такую роль Чайковского. Это один из любимейших инструментов. Валторна музыкалық аспабының қойылымда ойнайтын өз рөлі бар десе де болады. Чайковский оны ерекше жақсы көретін. Композитор тіпті валторнаға арналған ноталарды да жазған. Евгений Онегинге келер болсақ, бұл аспап махаббатты, уайымды, қайғыны да жеткізе біледі. Дуэль кезіндегі сәтте қару атылғаннан кейін Ленскийдің ариясы дәл осы валторнаның солосымен аяқталады. Знаменитая вот ария Ленского после выстрела заканчивает соло валторны. Бұл операның тағы бір ерекшелігі хор сүйемелі. Хор халықтың бейнесі. Бұл туындының көркемділігін еселендіре түседі. Біз қос спектакльдің алдында да дұрыс тыныс алу жаттығуларын жасаймыз. Себебі мұндағы акустика кәсіби орындаушыларға арналған. Кезгерген қателік бірден байқалады. Кейбір залдардың акустикалары хордың немесе солистің дауыстарының кем кетігін білдірмейді. Қандай да бір жаңғырық, қосымша жаңғырық болады. Ал бұл залда ондай жоқ. Сондықтан да мұнда ансамбль мен тыныс алу тәсілдері белгілі тәртіпке бағынуы тиіс. Ансамбль, звука и дыхание. Соңғы дайындықтар өз мәресіне жетті. Сахна шымылдығы ашылып, зал 19-шы ғасырдағы Татьяна мен Онегиннің лирикалық махаббатын баяндайтын көрініске бөленді. Красноярскінің талғампаз көрермені артистердің әрбір дауыс ырғағын, қимыл қозғалысын жіті қарап отыр. Бірінші спектакль сәтті өтті. Зал ерекше қошемет көрсетті. Классическая постановка. Конечно, она с интересными элементами. Это мы заметили. Классикалық қойылым өте қызықты элементтермен көмкерілген. Оны бірінші актыдегі Татьянаның образынан байқадық. Дегенмен, мұнда ең бастысы музыка мен артистердің іс-әрекеттері бір-біріне дөп түсуі тиіс. Спектакльдегі кейіпкерлердің сезімдерін артист өзі де сезіне білуі қажет. Бірінші спектакльден жергілікті мәдениет қайраткерлері ерекше әсерде қалды. Сондықтан да өнер сүйер қауым екінші қойылымның қалай өтетіндігін салыстырмақ ниетте. Театрдың бұл тәжірибесі сенімді ойдағыдай ақтады. Евгений Онегин Астана операның Красноярскідегі ұмытылмас спектакліне айналды. Поздравляю ваш театр. Театрларыңызда жан-жақты артистердің бар екендігін көрдік. Олардың әрбірінің өзіндік ерекшелігі бар. Бұл керемет. Опера өнерінің арқасында біз солистердің дауыстарына қарап, оларды ажыраталамыз. Орындау шеберлігі мен музыка мектебінің бар екендігін аңғардық. Оркестр мен хордың да орындау мәдениеттері жоғары. Зор қошемет, талғампаз, көрермен ыстық ықылас. Астана опера театрының Сібірдегі гастрольдік сапары осындай сәттермен есте қалмақ. Хворостовский атындағы фестиваль әріптестік байланыстың үлкен бастамасына ұласпақ. Жуырда Красноярск опера және балет театры Нұр-Сұлтан қаласына келмек ниетте.